Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун, баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз биздин замандаштарыбыз деп аталган радио берүүбүздү. Бали жолдаштар, бүгүн бизде конакта Алимет Адем, Шынты Эр Адем, бос сөз айтпаган, айтканынан кайтпаган Караша Черкеш Республикасынын сыйлы юристи, андан башка Ички иштер министерствосунун ветераны Эдуард Абишев. Кош келдиңиз. Сау болуңуз келгенине, Эдуард. Мине сиздин жашооңуз көптөргө үлгү деп болот. Сиз сау жашооңузду мине ички иштер службасына багышлагасыз, кызмет кылгасыз. Элбетте, Абишевлердин тукумуңузда, каумуңузда ондойлор көп. Эми сизге да үлгү болгон адамдар бар. Сиз өзүңүз Орак элинесиз, Эркин Юрт аулунан да, онда да көп Шынты эр адамдар өзлөрүн жашоолорун мына аскерлик менен аскерчилик менен багышлагандар бар. Сиз де айелиңиз де өзүңүздүн агаларыңыз да сол жашоо сайлаган. Сонун тарых хакында айтсаңыз экен, эсе себеп болду да сол жолду сайлаганыңызга. Ахам кардашы Абишев Хусейн Имамалиевич айтылган лётчик болуп морской авиацияда кабуу эткен кабуу заманда. Сол кабуудан соң бизди үч кардаш болабыз. Ағаларым Иса Муса, мен сон айтқан сөзлерімен шөмізді офицер болдық. Көп жылдар құлық өттік, сөйлесімізді пенсиядамыз. Бір ағам Астраханда тұрады сөйле, екіншісі ұлына кеткен, Америкада қонаққа, и мен өзім Орақ елінде сөйле пенсияда үйде ата юртында тұрамын. Есімге түсірген заманда Абишевларда бізде көп адамдар қауғада болған. Хусейн Имамалиевич Абишевтен басқа Асан Абишев болған, Яқып Абишев, Шам Абишев, Сөйін Абишев. Көп адамдар болған. Бізден Абишевлардан басқа айтулы, сыйлы адамдар есімге түсір алғанша айтайым. Бала болу есімде Алабердов, Мәңгілвей, Бек, Қызу, Қайнаған, қауғаның ерінде болған көп правительствен наградалары бар. Курман Акаев бар, Элгайтаровлар бар, Сүйюнов, Жәнібек Юнусовичтің ақасы қауға өткен. Көп адамдарды айтпағы болақ, со білгенімді есімге түсіріп тұраман. Дядям Хусейн Имамалиевич абасқаған заманда дуа етпеген заманы бала болып есімде. Мен соны сораған ем, дуа неге етпейсіз дегенде бізге коммунистке болмайды дейді. 9 май болғанда мен оны қошламаға барған заманда сұрадым. Біразда осын Аллаға инанған болырсыз дегенде, ол айтты, яшау тәтлі зат дейді. Біз қауға өткенде парашют етпей танет дейді, парашютсыз ұша танет дейді. Северный флотта, Мурманскеде кораблерді лизинговый Америкадан келетін гуманитарный помощьті біз ұшып қарап барған заманда немесілердің самолетлары келіп, соғыс болғанда топливам да таусылды, ядраларым да таусылды, деңіздің үстінде мен дейді, парашютта жоқ. Янатан самолетті тартып әкедім судың шетіне шейім. Судың шетінде ағашлық, онда да самолетті түсірсен шашлақпан дейді. Со заманда қолым соз Алладан тіледім дейді. Е, Алла бір яшау қалдырақ болсаң қалдыр деп дейді. Со заманда бір 100 метрлік уақ өсе таған ағашлықтың ері көрінді дейді. Сонда самолетті отырттым, қайнаған қыстың заманы дейді, үлкен боран. О заманда лыжалар, кішкене лыжалар болған, самолеттің құйрығында тұратын еді дейді. Құйрық беті шашылған, мен де самолет түсіріп бір 5 метрге шығып кеткен жоқ, самолет вообще атылды дейді. Сондан соң үлкен шарф бар еді дейді, шарфты кортикпен военный кесіп, ярты бөліп, құрыған теректің қабығынан алып аяғыма қарда жүргендей етіп, Эксуткадан да артық қардың үстімен минный полядан шығып өзіміздің әскершіліктерімізге советский властьтың әскеріне тылдан вражеский тылдан өзіміздің жерімізге екі күннен шықтым дейді. Сондай заттар есімге түседі. Одан басқа Хусейн бебесі ақам ағасы болады Абишев Шахим. Жолда қауғадан соң жолда шлейтан еді. Асфальт бойын тазалап, асфальтты түзетіп, со заманда бір скорый помощь, УАЗик буханка деп айтылатаған, тоқтаған, сораған оралынғасынан арқылы өткенде, Бутов
Сөйлі онкология центры имени Бутова айтылады. Со бізім земляк Казачий станицадан, Зеленчукский районнан яраланып көзі көрмеді. Со ағам қардаш Абишев шағым атқа отыртып, артына өзіне байлап, со окружениеден шығарып, нан госпитальға кеткен. Нан көзі көрге жоқ. Ну, ноғай екен білген шығаратан едім. Со жерде тоқтап, өзіне расқан. Сөрді сораған, надей-надей ауылдан мен бір ноғай қауғада шығарған әтті әнді. Набайтыған ол мен болғама, мен шығарғаман деп, сор көп иылар бір-бірімен қатынап тұратан еді. На дүниядан бақы дүния кеткішейм. Сол атлар есімге түсе тұрады. Ондан басқа айтағым, әлбетте оралында айтаман, оралынен өзім сол ауылдан ман. Көп айтымыслы ноғай халқында басқа ауылдар да бар. Біріншісі сол герой Советского Союза Кумуков. Қалмырза. Ну, халқымыз сөйлеу кішкей болса да, айтымлы адамдар көп. Өсе тұрған яс адамдарға енді бір айтқым да келеді, тілегім де келеді. Сол кішкей халқым десе де, халқым кішкей болса, жүрегі үлкен. Неге десең, мен оқыған заманда айтатан еділер. Бойына қарама үлкен болса да, көзінің үлкендігіне де қарама адамның жүрегі үлкен болмауы керек деп. Халқымыз кішкей болса да, жүрегі үлкен, айтылған адамдарымыз көп. Со өсе тұрған яс адамдар оқуын ару оқып, әскершілікке барып, игізатлар еткендей келе тұрған міне 23 февральға оқуға түсіп, халқымды айттырып, ақылы адамдар болып, білімді адамдар болып шыққан көп. Сона бек разы боламын. И сөйле көп нелер де бар. Теченелер мұсылман арасында вахабист деп айтады, харидист деп айтады. Соларға қарыспай, бізде традиционный суннаман ислам діні бар. Дінімізде жүргендей сөйле өсе таған жастарға тілеймін, соныман жүргендей адас янына кірмей, біле таған білімжі оқыған адамдарымыз да бар. Сордан сорап, аксияна кетпесе сонаға бек разы боларым деп біз өсе тұрған яс яхутқа тілеймін созатларды. Эдуард, сіз мұны айттыңыз хабарларды негізде нағашыларыңыздан естігесіз, ауылдасылардан естігесіз деп. Әлбетте, о заманда олар сізге бір ертегідей болып көрінетін да болар сондай хабарлар. Ама сіз өзіңізде яшауыңыз сол затармен байланыстырдыңыз. Сосындай қиын бойлағын, міне сіз шешен компаниясында да болдыңыз, онда да міне конституцияның жорығын тұтуда қарыстыңыз. Сол замандарда қатынасқанда сіз өзіңізбен бірге о заманда ОМОН-ды басшылайтыныңыз, республикалық ОМОН-ды. Яс адамдарды алып кеткес, үлкен жауаптылығыңыз да болған, ең ауыр сізге не зат еді? Сондай міне соғыстардан ерде қатынасқаныңызда ауырлық, қиындық дегендей өзіңізге зат қиын болды да? Ашы сол қиын замандарда болды. Қиын болса да біз присяга бергенбіз. Бізге қайық айтса, сол жаққа бармаға тиісті еді. Менімен барған еді, енді біздің ноғай жігіт яслар Китаев Алик, Карасов Султан, Кумуков Ахмет, Даулов Ахмет, Атуф Муслим, Кубанов Эдик, Дюрменов, может біреулерім айтқанда орман уже көп заман кетіп жатыр. Ордан басқа мемлекеттерден де Қарашай, Шеркеш, Абаза, орыс, грек, татар көп мемлекеттер бар еді, интернациональный едік біздің құлы өткен еріміз. Соларда әкеткен ерден әрбір адам анасы бар, әрбір адам анасының баласы. Соларды сақлап, көтерсінде сау етіп, әкелікті кәрілеп, сонаға бек ойы болып, соныма бек қиланған ем. Ондан да басқа, онадан да алдын айтқамын көп адамға, халқ қиланып, қайдан білет болса да халқтың қиланғанын көрсең, жүрегің ауыр болады. Біз барған жерде шешен халқ та бар еді, ингуш халқ та бар еді, дагестандар да бар еді, орыслар да бар еді, көп мүлет бар еді. Шешен халқпен олар да сөйтіп бек қиланды. Қауғада, қайдай қауы болса да, мен жеңгеме деп айтпа, бек қиын. Екі жағында да бар жойтқан адамдар. Сонан себеп қауға деген арузат туы, қауға болмасын, игілік болсын, татымлық болсын, күн ярқырап, особенно өзім халқыма жүрегім бек ауырайды. Халқым жолы ашық болып, нәсіплі болып, татымды болып жашағандай соны сақлаймын. Тынышлы замандарда да қиынлы уақытлар болады. Неге десең, міне
su alatan yıllarda, 2000-ci yıllarda, 2002-ci yıllarda siz kutkaru üçün degen medalmen sağalandınız. Onun da manesi sizge ikon, bir xabarlasuumuzun birisine siz aytkanınız en de bahalı medallerin birisi. Zat üçün eken, bunu bizim karavuşlarga da xabarlasanız eken. Aşı oldu, mağa bek ısı medal dep sanagaman, eğer de sen yarqıragan kün yanıp, yılıtıp turgan zamanda Allah'ın nesmen bolur su gelip avulumda sütüp su aldı, halkım kıylandı. O zaman da bir şey de oylanmay. Çerkes kalasından avulga yetip, lotkam vardı, lotkamda ara ötüp, koptırıp, sonağa minip, kova dem şıkardım. Dep, kuru yattak ademlerden 70 adem şıkargaman yer almay tağan lotkaman. Yürüp yaldalmay tağan kart kurtkalarda ordu sanaganda yok ban. Ertengtek dete bir 8'ler bolmay men suğa girip keşte yetewlerden son sudan çıkkaman so zamanda. En köbü dete bir 100'ge yuğ adem çıkargaman aşı 10-78'si köşünçe yür almay tağanlar yataklar kart kurtkalar edi. Ondan sonra da bir 30'ga yuğ suda kağan şalmay kağanlar da ortada şağırdım. Sonun sebep o şıkarganımda sonuna medal üçün de etpeysin o zatlarda, onu oylanan da etpeysin. Prosta halkın kıylanan zamanda sorun kütürsün de şıkarıp avulda bir adem de suğa getpey, sauğanına sonra bütün de bek öktümsülü olup, süyünüp, so zamanda bek razı oğanım özüm özüm gede. Ondan son soğa var pravitilisi etip, onu bizim MVD'a netke yok правительство представляет этот со за спасение погибавших деп сондай бир медаль да келди. Савоңуз мен хабарласууңузда сиздин сөзүңүздө көрүнөдү. Сиз тууган элди, халкты, аулуңузду бүтүндөйк сүйөтүңүздү сыйлытын шайылга чыкканда сиз өзүңүздүн тууган юртуңузга кайткасыз. Незаптан жашайсыз, атпан карлисиз да бүгүнкү жашооңузга дейди. Бүгүнкү жашоом со аулда кулук таусулмайды, табылады. Үйде вакыт жок кулуктарды эте мен колумдан келсе ауылдагы коңсуларымга колласаман жолдошторумга кулук табыла да ауылда да заманым бир аз бос болсо то балык сылайсың то жолдошторуң менен бир аз отуруп тынч аясың суу көбүнчө ауылда бир этлик зат бар болсо мешитте кулук бар болсо клубта спорт зал бар соорга колласып sonda kulluklarda etip yürüsem de bek süyünüşlü olaman. Sonda izatlarımdan yürümen de özüm özüm de aldandırıp baka avuldama kovuşmuşu yurtunda. Sağ olunuz Eduard. Bugün kelgeninizge, xabarlaskanınızga kele atırgan bayram var mı? Men sizde kutulayman. Atalıkta saklaşının künü ol sizin bayramınız. Birden sağ oluq sizge, ayelinizge, eliңizге дендей. А bizim телекараушылардын эсине мен саламын. Бүгүн бизде конакта Караша Черкес Республикасынын атказанган юристи, bizim Ишки иштер министерствосунун ветераны Эдуард Абишев. Yerlerde siz zaman ya zaman.
Уфа қаласындағы орталық ипподромында түнеуінлердің Ноғай продюсері Батыр Матакаевтың Ильгар Самедовтың ұйғынлауымен Ноғай Ясияқа бірігуінің қатынасуымен қысқа метражлы «Датсы» деген фильмнің презентациясы озды. Бұл фильм Россияда соғылған үшін халықлар ара өлшемлі кинофестивальдерде көрсетілмеге қарарланады. Мұнда бас орын Латвиядан суретші «Датсы» Штраусаға берілген, оның «Йойлы Баратаған» аз санлы «Қарабах» асылы атларға сүйуі яшауында бұрылғысылы болғанын көрсетілген. Күн яхшы болсын, бағалы юлдаслар. 29-шы қаңтар айында Центральный Московский ипподромда колонный залында фильм «Датсы» деген көрсетілді. О киноды промоутерский компания Unicorn Challenge деп снимать етті. Сол промоутерский компанияның бір иконы бізім Ноғайымыз Батыр Матакаев. Со мероприятияды бізді Союз Ногайской молодежи организациямыз қатнастық атқармаға. Сондан себеп бірару кетті, көп положительный отзывлер кинодың ақынанда мероприятиядың әнді в целом естік. Сау ол дейміз, саулай қатнасқан адемлерге, ама бек көп сауғалы әм сүйдімлі затлар әткен. Unicorn Challenge пен Союз Ногайской молодежи көп тен бертілі бір-бірімен қатнасады, бір-біріне шалысады, көп мероприятиялар атқарылған, әнті атқарлақты көреміз, сонымен шалысамыз. Союз Ногайской молодежи 15-ші елдан бертілі Москва қалада жиылған. Ноғайлар, Ноғай Ясияуқады жиып, тарихын, маданиятын, тілін мұтпасқа шалысамыз мұнда. Фильмнің продюсерлары, бұл компаниядың жетекшілері Батыр Матакаев пен Ильгар Самедов қараушыларды бұрынғы асылы атларды сақлаудың сұрауына ес бермеге шақыру өтеділер. Айтулы Қарабах атлардың бақтысы, Ноғай асылы атлардың бақтысымен ұсайды. Әуелде патшалардың мен ханлардың қаралыларын ярасқылаған көп санлы Ноғай атлар жоқ болып кеткендер. Бұрынғы асылы атларды сақлау, ем қарау атшылық тармағында басылапқа есеп болмауы керек, дейділер ұйғынлаушылар. Сол Ноғай атларды қайтарып, Ноғай атлардың жолын ашып жақшын басыламыз деп айтпа ойлақна проекті. Біз сөйлі научно-исследовательский институттың басылармандық сөйлейміз, академиклермен сөйлейміз. Академия Скрябинадың студентлеріне практически ветеринарный факультеттің практически құлықларын озғартамыз Москва, ипподром, Москваның тогорогында икон-конный заводлардан ерді. Сол затларды терінден қатнап, академический знаниелерді, академический білгілерді алғаннан соң біз етпе бөлек біз Ноғайлардың атларын бір шейден басламаға керек. Атларды қайтарияқ үшін басында сен атын сыпатын аңламаға керексің. Анысын ДНК-сын аңламаға керексің. Сондан себеп, сонаға келі үшін біз алысамыз сол затларды. Фильмді шығаратаған авторлар, режиссерлар, продюсерлар алды да, жоғары дәрежелі кинофестивальдерге шықпағы ойланадылар. Біз болсақ, бұл фильмнің соғылуында қатынасқан ердестерімізге икон етімсілерді сағынамыз. Менің яны түстің бүгін тағы да сағын түп әсімге
Радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов ән журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.